Өрт оқиғаларының дергезінде алдын алу үшін қанда ережелер сақтау керек. Бүгінде қала ішіндегі тұрғын үй аулаларындағы ретсіз қойылған көліктер тілсіз жауда ауыздықтауға кедергі болатыны анық. Осы ретте Шымкент қаласындағы номер 1-ші өрт сөндіру бөлімінің бастығы Сәбит Ташымбаев қала тұрғындарына бірқатар ескертулер жасады. Жыл сайын өрт сөндірушілердің тілсіз жауды дер кезінде ауыздықтамауына байланысты қаншама адам зардап шегеді. Алайда төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің айтуынша, өрттің алдын алуға көбіне тұрғын үйлердің аулаларына ретсіз қойылған автокөліктер кедергі болады. Бір қуантарлық жайт, мегаполисте жыл басынан бері орын алған өрт оқиғасын өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда тілсіз жаудан зардап шегушілердің қатары азайған. Бұл тұста Шымкент қаласындағы номер 1-ші өрт сөндіру бөлімінің бастығы Сәбит Ташымбаев қала тұрғындарына өрт қауіпсіздігі ережелерін қатаң сақтау қажет. Өртті тілсіз жау дейді ғой. Оған дер кезінде ертерек жету біздің бірінші неміз. Ерте жеткен таматтан біз ерте жеткен жетсек, егер де біз адамның өмірін арашалап алып қалуға үлкен мүмкіндік туындайды. Сол себептен бірінші қиындық туындайтынымыз мына жолда бағыт алу кезде өртке автокөліктердің жол бермеуі. Осы халыққа автокөлік жүргізушілеріне айтатынымыз, жарық және дыбыс құралдарымен келіп жатқан өрт сөндіру автокөліктеріне жол берсе дейміз. Екіншісі мынау көп қабатты үйлердің алдына түнгі уақытта автотұрақ айналдыру өртке жақындап баруы өте қиындық туындауда. Және үшінші мәселе сол көп қабатты үйлердің алдында болмаса бір көшелерде тосқауыл орнату. Шлагбаум дейді, болмаса жаңағы бордюрлер мен жауып тастайды көшелерді. Сол кезде де кіру өте қиындық туындайды. Біз сол жерде оны жылжыту уақыт алады, былай айтқанда. Осы мәселелерге халыққа кеңінен түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тұрғындарға айтатын, мынау біріншіден автокөлік жүргізушілеріне жолда арнайы дыбыс және жарық құралдарымен келе жатқан автокөліктерге жол берсе екен. Шымкент қаласында төтенше жағдайлар департаментіне қарасты 8 өрт сөндіру бөлімі бар. Соның номер 1-ші өрт сөндіру бөлімі жыл басынан бері 48 тілсіз жауда ауыздықтаса, соның 8-і ірі өрт оқиғасы ретінде тіркелген. Сұхбат барысында бөлім бастығы алдағы жаз айында болатын өрт оқиғаларының тұрғындардың көмегі қажет дейді. Ол үшін сақтықта қорлық жоқ дегендей, электр сымдарын қысқа тұйықталуы болмауын қадағалап, бақшаларды қоқыстан тазарту керек дейді. Алдағы маусымда алда жаз шығып келе жатыр. Демалу аймақтарында, шомылу орындарында үгіт насихат жұмыстарын жүргізу. Жаз айында бізде тұрғындарға ескертіп өтетініміз, әсіресе мынау шеткі аудандарға байланысты құрғақ шөп өсіп, бізде білесіздер, шілде айында шөп құрғап кетеді. Соны кез келген бір темекі тастаса да, басқа болса да, бізде ол бірден тұтанады. Соның себебінен ол шөп жанса, бізде тұрғын үйге өтіп кету қауіптері де болады. Сол үшін айналасын тазалас екен. Қазіргі кезде республика бойынша 30 мыңға жуық азамат өрт сөндіру саласында қызмет етеді. Өзгенің өмірі үшін өз басын қатерге тігетін төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері тілсіз жау орын алғанда оттың ішіне қаймықпай кіріп азаматтарды аман алып қалуды басты міндет деп біледі. Мақсат Тоқсанбай, Ағабек Қазанбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.